Қарағанды облысына қарасты Осакаров кентінде жаңа дене шынықтыру сауықтыру кешені ашылды. Мұнда 7 түрлі секция жұмыс істейді. Бұл волейбол, баскетбол, шағын футбол, каратэ, бокс, сонымен қатар қазақша күрес пен тоғыз құмалақ. Келешекте гимнастикадан да үйірме ашылатын болады. Ауданда 33 мыңға жуық тұрғын бар. Олардың 30%-тен астамы салауатты өмір салтын ұстанады. Жаңадан салынған спорт нысаны осы бағыттағы жетістіктерді арттыра түспек. Өткен жылы облыс бойынша осындай 65 түрлі спорттық нысан ашылған. Ал бүгінде өңірдегі барлық дене шынықтыру мекемелерінің саны 2800-ге жеткен. Ашылғанымыз енді ғана болса да осында шынығып дайындалғысы келетіндердің қатары көп. Мұнда тек балалар ғана емес, сонымен қатар олардың ата-аналары да жазылып жатыр.